Керемет келін. Армысыз босағасы бекем, іргесі түзу қазақ елі Түркістан телеарнасында тікелей эфирде «Керемет келін» ұлттық жобасы. Керемет келіндер мен ынтымағы жарасқан отбасыларды біздің жобадан көре аласыздар. Қазақтың салт дәстүрі мен отбасы құндылықтарын дәріптейтін бірегей жобаның басты жүлдесі шетелге саяхат. Керемет келін. Әрдүйсенбіде тікелей эфирде керемет келіндерді қолдап, қазақи құндылығымызды дәріптеуді ұмытпайық көрермен. Біз сіздермен алда 2 сағат тікелей эфирдеміз. Мамыр айының үздік келіндерін керемет келін жобасынан көре алатын боласыздар. Өткен аптада сынға түскен 2 келінімізге апта бойына көрермендеріміз дауыс берген болатын. Әрине нәтижеге назар салайық. Барша біздің көрермендерімізге алғысымызды білдіреміз. Және де өткен аптада сынға түскен Таңшолпан Қанат қызы және Мақпал Дүйсенбек қызы болатын. Таңшолпан Қанат қызы Сайрам ауданы Ақсукент ауылының келіні 2059 қаралымен студиямызда 45 асыққа ие болған, әрбір асық 10 ұпай, яғни 450 ұпай. Ал Мақпал Дүйсенбек қызы Төлебе ауданы Диханкөл ауылының келіні 1389 қаралымен 45 асыққа ие болған еді, яғни 450 ұпай. Екі келінімізде студияда тең түскен болатын. Дегенмен көрермендеріміз көбірек дауысты Таңшолпан Қанат қызына берген екен. Халықтың ыстық ықыласына көбірек бөленген Таңшолпан Қанат қызы келесі айлық қорытындыға жолдама алды. Ендеше біз Таңшолпан келінді дәл осы айдың соңында айлық қорытындыда тағы да көретін боламыз. Және де жүлделі орындарды иеленетін болады. Ендеше Таңшолпан, сізді құттықтаймыз. Біз сізді бұйырса Түркістан телеарнасында тағы да көретін боламыз. Ал ендеше біз бүгінгі бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Тікелей эфирге қоңырау шалып, бүгінге қатысып келіп отырған келіндерімізге қолдау көрсетуді де ұмытпаңыздар. Қатысушыларымызға сәттілік тілей отырып, танысып алсақ, біздің келіндеріміз бірі Төлебе ауданы Ағайдар ауылынан келген Ботагөз Жұмабекова, ал екінші келініміз Отырар ауданы Қоғам ауылынан келіп отырған Сандуғаш Аманкелді. Екі келінімізге сәттілік тілейміз. Бүгінгі сайысты бастайтын боламыз. Алдымен сайыс кезеңдерімен танысып болыңыздар. Сайыстың кезеңдері әдеттегідей 5 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең тегін білу тектілік, келіндерімізбен жақын танысатын боламыз. Екінші кезең өнерлінің өрісі кең, өнер сайысы еркін тақырыпта. Үшінші кезең дәстүрім, діңгегім, яғни қазақтың ұлттық салт дәстүрлерін дәл осы студиямызда қайта жаңғыртатын боламыз. Төртінші кезең сырсандық кезеңі, яғни сұрақ-жауап сайысы. Бесінші кезең дәм-думан сайысы. Келіндеріміз бұл кезеңде қазақтың ұлттық тағамдарын дәріптейтін болады. Ал енді біздің бүгінгі сарапшыларымызда бар. Түркістан облысы Сауран аудандық Байқорған ауыл округының әжелер алқасының төрайымы біздің ортамызда бүгін келіп отырған ақ кимешегін киіп келіп отырған Жәудір Құрбан Ходжаева. Жәудір апа, қош келіпсіз. Сонымен қатар біздің келесі сарапшымыз Түркістан облысы Сауран аудандық үлгілі ауылының Ақкербез әжелер алқасының мүшесі Райхан Маннапова. Райхан апа, қош келіпсіздер. Бүгін апаларымыздың әуезі әнін тыңдап, жақсы бір келіндеріңізге айтар өнегелеріңізді тыңдаймыз деген ниеттеміз. Сіздердің бүгінгі қызметтеріңіз сарапшылық болғандықтан келіндерімізге ескерту, пікірлеріңізді, тіпті қолдауларыңызды, жақсы тұстарын немесе сөгіс беретін жағдайда сіздерге бүгін барлығы да рұқсат, өткені бүгін келіндерімізге сіздер сарапшылық жасайтын боласыздар. Ендеше сәттілік серік болсын дейміз. Ал олай болса келіндерімізбен жақын танысып алайық. Алғашқы кезең тегін білу тектілік. Бірінші нөмірлі келініміз Отырар ауданы Қоғам ауылынан келіп отыр, Сандуғаш Аманкелді. Сандуғаш, қош келіпсіз. Сандуғашты біз бүгін жобамыздан көргенімізге қуаныштымыз. Көрермендерімізбен амандасып қойсаңыз болады. Және де сіз туралы арнайы дайындалған бейне материал болса, біз қазір тамашалап өтетін боламыз. Қош келіпсіз, Сандуғаш. Көңіл күйіңіз қалай? Қош көрдік. Ең алғаш рет сіздерге сәлем бергім келе кетеді. Мен осы Отырар ауданы Қоғам ауылынан келіп отырмын. Сіздерге арнап, өзімнің қайын жұртыма келген уақытымнан бастап жасаған өз шығармашылығымды білдіргім келеді. Алғыс айту ретінде. Тәрекелді.
Биек-биек белестерге шығармын, мен өздерін қуантуға құмармын. Бағып қаққан мен өмірге әкелген, әкешім мен анашыма мың алғыс. Алла қосқан серігім деп сыладым, жақсылыққа жарататын жиғанын. Қай сәтте де махаббатын аямай, қорған болған жан жарыма ризамын. Көңілімнен өрледі асыл жыр, ешбіріне сүрінбеген жасынның анашымдай. Мейірімін төгетін, екінші анам өзіңізге бас едім. Ибаны да, иманды да білетін, келін қызды селауды да білетін. Шексіз алғыс қайын әпкелеріме туғанындай жақсы көріп жүретін. Арнар едім, әдемсін жырдың мың, мұңайғанда мейлінше күлдірдің, жеңеше деп жүрегімді жаулайтын, қайын ініме алғысымды білдірдім. Тума тос, келген жанда ағайын, бәріңізге алғысымды арнайын. Бәріңізге алғысымды арнайын. Келін болып осы әулетке маңғытай, барша жанның көңіліне жағайын. Бәрекелді, керемет, тамаша. Өзіңіз жүрегіңізден шыққан жыршумақтар ғой, иә? Өз шығармашылығымнан, өзімнің осы қайын өз жұртыма келген уақытта шығарған өлеңім, алғыс айту, екінші анамдай болып кеткен енеме, қазіргі уақытта қолымнан келгенше келін болып түскеніме осы 2 жылдан асты, қолдан келгенше барлық жағынан көмектеседі. Сол кісіге көп-көп рахметімді, алғысымды айтқым келеді. Екінші жағынан қайнап келеріме, жоқ, сен келінсің деп ешқашан мені не істеген емес, өзінің қыздарындай көреді, өзінің сіңіліндей қамқор болып, барлық білмеген жерлерімді үйретіп отырады. Сол кісілерге алғысымды білдіру мақсатында осы өлең жырларын арнадым. Бәрекелді, керемет. Бала күніңізден қалам тартасыз ғой? Иә. Тамаша. Бала кезімен өлең шығардым. Аха, ендеше сізді қолдап келіп отырған жаныңыздағы осы сіздің тобыңыздың мүшесімен де танысып алсақ деп отырмыз. Иә, бұл кісі менің 4-ші қайнапкем. Есімі ұл болсын. Келесі нелерден бастап өнерін көретін боласыздар, бұйыртса. Сізді қолдап, бүгін өнерін ортаға салу үшін арнайы келіп отыр екен қайнапкеңіз. Хош келіпсіз дейміз. Бәрекелді. Енді отбасында нешінші келінсіз? Қара шаңырақтың келінісіз бе? Қазіргі уақытта я қара шаңырақтамын. Жолдасым үйдің үлкені, қазіргі уақытта қара шаңырақта тұрамыз. 4-ші қайнапкем деп қалдыңыз, е? Аха, неше қайнапкеңіз бар? 4 қайнапкем бар. 4 қайнапкеңіз бар. 4 қайнапкем бар, шүкір. 4-ші өте жақсы. Білмеген жерін үйретеді, пісіру жағынан болсын, құрт жаю, май, барлық жағынан шүкір осы кісілер көмектеседі. Солай. Ақылын айтып отырады дейсіз ғой. Бәрекелді. Керемет, олай болса қуаныштымыз сіздерді біздің жобада көргенімізге. Келесі кезеңдерде сіздермен жақын таныса береміз деген ойдамыз. Көп рахмет. Ал олай болса кезекті екінші келінімізге береміз. Екінші келініміз сонау табиғаты тамаша Төлеби ауданынан келіп отыр. Ботагөз Жұмабекова. Хош келіпсіз, Ботагөз. Саламатсыздар ма? Мен есімім Жұмабекова Ботагөз, Түркістан облысы Төлеби ауданынан келіп отырмын. Менің жанында қолдау білдіріп келген өзімнің туған інім, есімі Бағдаулет. Менің видеом береді дайындаған өзім жайлы, соны бірінші көріп өтсек. Олай болса экранға назар аударайық, Ботагөз туралы ақпаратты бейне роликтен тамашылайтын боламыз. Армалқа ағайын, сәлем беріп алайын, келінімен жаныстың бөліген нұрға маңайын. Көпір етіп екі елдің арасын, қот мекенге келін болып барасың. Шүкір етем еркін, ерке келінмін, бұйырыпты ата ене данасын. Қарызым өтелместі аналданда, өнегелеп өсірді ой салды да. Артымда асқар тауым әкем барда, атанама жасаймын әр күн дұға. Төлебиден талай текті тараған, тектілерді үлгі еткен бар адам. Текті әулетке келін болып түстім мен, сол әулетті гүлдендіріп шайнатам. Бүгінде мен 3 перзенттің анасы, перзентпенен келіндіктің бағасы. Әулетімнің ұрпақтарын көбейтіп, келінімін бар алтынға таласы.
бәрі келді. Бене материалдан тамашылағанымыздай, бұған дейінде осындай жобаларда бақ сынаған сияқтысыз ғой, иә? Иә, осыдан қателеспесем бір ай бұрын өзіміздің Төле би ауданында ене мен келіннің сайысы болған болатын. Біз сол жерде ене екеуміз бақ сынап, жүлделі екінші орынға ие болған болатынбыз. Керемет. Иә, бүгінде осы жерге негізі енем де келу керек еді. Отбасылық бір жағдайларға байланысты бүгін келе алмай қалды. Негізі менде бір сондай бір енді үйді отбасылық жағдайларға байланысты мен өзім де негізі келгім келмеген. Я содан үйдегілер, қайын жұртым, қайынапшелерім қолдап, енді барам деп айтып қойған екен, жолдан қалма деп, өзің болмаса да ініңді алып бар деп жіберген жайлар бар. Келіп тұрмыз енді, енем жоқ, онда енеме сәлем жолдаймын. Сол. Иә, керемет. Ең бастысы осы жобаға қатысып, өзімнің бағымды сынаймын деген ниет болғаннан кейін, сол ниетпен осында қатысуға арнай келіп отырсыз. Сәттілік серік болсын дейміз. Төле бидің төрінде сонау тамаша бір қазақи шаңырақтың қазақи келіні деп біз сізді көреміз. Отбасында қара шаңырақтағы келінсіз ғой? Не, я 3 жыл қара шаңырақта тұрдым. Мен қара шаңырақта екінші келінмін. Менің күйеуім отбасындағы ең кішкентай бала. Оның алдында бір қайнағам, екі қайнапкем бар. Я қазір отбасыда қара шаңырақта менің үлкен абысыным қалды. Бізді бөлек шығарды. Осыдан бір жыл бұрын, енші беріп, бізді бөлек шығарған жай бар. Қазіргі таңда біз бөлек тұрамыз. Дегенмен ата ененің, әсіресе ененің тәрбиесін алдыңыз, бес жыл қателесіп кеттім. 5 жыл ата енемнің қолында тұрып, одан кейін бөлек шыққан жайымыз бар. Жақсы. Ата енемен тұрғанның және де бөлек тұрғанның арасында қандай айырмашылық бар? Айырмашылық өте көп. Өйткені мен ең алғаш келін болып түскен кезде небәрі 17-18 жаста болатынмын. Бала келін болып түстім. Көп нәрсені сол үлкен абысымнан, енемнен үйрендім. Шыңдалдым, сүріндім, құладым, қайта тұрдым десем болады. Енем көп жерде қолдау беріп, енді осылай дәл осындай дәрежеге жеткенім осы енемнің арқасы деп білем. Егер енем жоқ, қатыспайсың, не бар десе, мен де бұндай жерге келе алмаймын ғой. Я бара бер, жолың болсын деп ақ баталарын беріп шығарғанның өзі мен үшін үлкен жетістік деп білем. Бәрекелді, керемет. Лайым үлкендердің ақ батасын ала беріңіз. Жеңісті күндеріңіз таусылмасын дейміз. Ең бастысы отбасында әйелдердің орны бөлек қой. Отбасында өнегені де беретін, шаңырақтың берекесін арттыратын ұрпақтың тәрбиешісі ол біздің келіндер, аналар дейміз. Осы бағытта жасалған әрбір игі істеріңіз жемісін бере берсін дейміз. Сізге көп рахмет сонау Төле биден келгеніңіз үшін. Рахмет. Бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен. Ендеше байланысқа қоссақ көрерменімізді. Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Мен өзімнің актиме қолдау білдірейін деп едім. Сол жерде қатысып жатқан Жұмабек Ботагөз. Саған сәттілікпен бота, біз сені жақсы көреміз. Алдында да бір байқау ойнатқан, осы енді тағы қатысып жатыр екен. Жарайсың деп айтқым келеді. Бәрекелді, сәттілік тілейсіз ғой. Иә, сәттілік тілеймін. Әпкеңіздің қандай бір ерекше қасиеттерін атап өтер едіңіз? Ол сондай мейірімді жан, өзім өте қатты жақсы көремін жалпы. Ерекше қасиетті. Бәрекелді. Рахмет ендеше сізге осылай қолдау танытып, қоңырау шалып, әпкеңізді қолдағаныңыз үшін біз де алғысымызды білдіреміз. Көп рахмет сізге. Сау болыңыз. Мінекей біз бүгін келіндерімізбен танысып алдық. Жалпы екі келініміз де өте өнерлі келін екен. Ал енді біздің сарапшыларымыздың айтар ойына кезекті берсек. Жаудыр апамыздан бастайықшы. Қымбатты айналайын келіндер, бүгін керемет келін сайысына қатысудың өзі де бір ерлік. Мына келін дегеніміз шаңырақтың ұйытқысы, берекесі, бағы. Өйткені сол шаңырақты ұрпағын өсірем деп келеді. Өрісі, айналайын мына қадамдарың құтты болсын. Мына бес кезеңнен де сүрінбей әдемі жолдамаға еге болуларыңа тілектеспін. Жаңа таныстыру кезеңі болды. Отырардан келген Сандығаш келінімізде қандай керемет поэзиядан өзінің жүрегінен шыққан өлеңдерін жолдап, сондай әдемі әсерлі
сахнада бір актриса орындап тұрған сияқты сезіндік өзіміз. Әуені қандай керемет, Назгүл ханым, байқадыңыз ба? Рахмет, өте жақсы. Одан кейін де Ботагөз Төлебиден келіп отырған. Ботагөзінде жаңа айтып жатыр әпшесі де мейірімді. Мына қазақ келіндерінің негізі нәзік келеді, табиғаты нәзік, әдемі екені көрініп тұр. Өте жақсы. Мына жақта бейнероликпен келіпсің, оны да көрдік, байқауларға қатысқан екен, сәттілік. Рахмет. Қош келіндер, керемет келін студиясына. Өте тамаша екі келінің де несі ұнап тұрмаған. Сәттілік сендерге, дендерің сау, отбасыларың аман болсын, айналайындар. Одан да биіктерге көріне беріңдер, өте керемет. Бәрекелді, рахмет. Алғыстан басқа айтарым жоқ дейсіздер ғой, мінекей әу дегеннен ақ біздің апаларымыз келіндерге деген өздерінің ақ тілегін білдіріп жатыр, қолдап жатыр. Ендеше қымбатты көрермен, сіздер де қолдап қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Ал біз кезекті жарнамаға береміз. Экраннан алыстамаңыздар. Керемет келін. Келе эфирде керемет келін ұлттық жобасын одан әр жалғастырамыз. Бірінші кезең сәлемдесу. Енді қазақта айтады ғой, сәлеміне қарап адамын таны дейді. Біз екі келініміздің де сәлемін қабыл алдық. Өздерінің нағыз қара шаңырақтан шыққан өнегелі келін екендіктерін таныта білді. Енді біздің аналарымыз өздерінің тілектерін білдіріп, сарапшылығын жасап жатыр. Дегенмен біздің бағдарламамыздың шартына сай әрбір кезеңге арнай ұпайлар беретін боламыз. Яғни асықпен өлшем жасаймыз. Бір асық, екі, үш асық. Ең жоғарғы ұпай үш асық, орта ұпай екі асық, төмен ұпай бір асық болып есептеледі. Әр асық 10 ұпай болып есептеледі. Яғни үш асық беретін болсаңыздар, келіндерімізге 30 ұпай беріңіздер деген сөз. Ендеше бізде бірінші кезең бойынша бағалап алсақ, келіндеріміздің таныстыруына, сәлемдесуіне қалай баға берер едіңіздер? Сәлемін қалай қабыл алдыңыздар? Неше асықтан бересіздер? Жаудыра Барайхан апа. Мен жаңа отырардан келген келінге үш асық берем. Отырардан келген келініміз. Сандуғашқа үш асық дедіңіз, е? Мен мына жаққа үш асықты қояйын. Ал Ботагөз келінімізге? Ботагөз келінімізге екі асық. Екі асық. Отырардан келген келінге екі асық. Отырардан келген келінге екі асық. Сандуғашқа да екі асық. Сандуғашқа да екі асық. Райхан апамыз орта бағадан бастап отыр. Шыңдалсын деген ниет болды ғой, е? Бірінші кезең бойынша мінекей сандуғашта 5 асық, Ботагөзде 4 асық. Дұрыс қой, е? Жақсы, ал олай болса, біз ары қарай кезеңімізге өтетін боламыз. Екінші кезең өнерлінің өрісі кең, яғни біз келіндеріміздің өнерлерін еркін тақырыпта тамашылайтын боламыз. Келесі кезең өнерлінің өрісі кең. Олай болса, сандуғаштан бастайық. Отырар ауданының келіні біздің ортамызда бүгін Қоғам ауылынан арнай келіп отырған. Сандуғашқа біз кезекті береміз. Мен өз өнерімді үш топқа бөлдім. Біріншіден осы қайнапкемнің арқасында дейін осы шкатулкаларды жасап үйрендім. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл су мен гипстан жасалғанымен, бұған да уақыт керек, энергия керек, және де адамның декретте отырған аналар үшін бір жағынан өз уақытын тиімді пайдалана алады, және де халыққа өзінің қолынан келетін ісін көрсете алады. Әрі табыс көзі, е? Әрі табыс көзі ретінде. Әрине, декретте отырғаннан кейін білесіздер, енең-ен болсын, жолдасыңнан болсын, ақша сұрауға яласын енді. Қанша дегімен ол кісілер бергенімен бір жағынан енді яламыз. Сондықтан да осы әпкемнің арқасында осыларды үйреніп алдым. Осы шкатулкаларды, көріп тұрғандарыңыздай вазалар, осылардың барлығын қазіргі трендтегі той бастырлар десем де болады. Екіншіден мен өзім қыз күнімнен тігіс тігемін. Өзім тігіс несінде жұмыс жасағанмын. Осындай құрақ көрпешелер тігемін.
Керемет. Осындай көріп тұрғандарыңызды, құрақ көрпешелер тігі, пастельдер, сондай секілді жұмыстар атқарғамын. Қазіргі уақытта да енді аяғымның ауыр болуына байланысты қазіргі уақытта көп тікпеймін. Алайда осындайды өзіміздің дүкеніміз бар, сол жақта қойып сатамыз. Бәрекелді. Үшіншіден... Үшіншіден жаңағы айтқандай, мен өзімнің шығармашылығымнан, мен өзім бұрынғы, өзім нағашы әжемнің, нағашы әжемнен тараған дейін, сол кісінің арқасында осы өлең шығармашылыққа жол тарттым. Сол кісінің арқасында қазірде бұрынғы кезде де өлең шығарып, әрі кімнің батасын алып жүрмін десемде болады. Соның бірі өзіміздің осы Отырар ауданынан шыққан, көбісі білсе бірі білмес, қоғам дейтін ауылдан шыққан өзі, енді білесіздер, қазіргі уақытта айлық деген ештеңе жетпейді. Ол кісі бірақ та өзінің кезінде бір жыл ешқандай да ақы алмай, мемлекеттен ақы алмай балаларды спортқа баулыған. Яғни күрес саласында өз қызметін атқарып, 101 қайраткерлер кітабына енген жалғыз кісі осы қоғам ауылында. Сол кісіге арнаған өзімнің кішкентай ғана тартуым бар еді. Бұл менің үшінші өнерім десем де болады, соны оқып кетсем. Бәрекелді, тыңдайық. Жүрекке жанды тербер шырытынған, танбаған әдебінен құрпынан. Мемлекет сыйлығының егері Оңалбек Әуелбеков ұлытылған. Атақ пен ақша мансап аңсамаған, ісінен үлгі алатын қаншама адам, спорттың бағындырып талай шыңын қазақтың абыройын арқалаған. Қазақтың қарапайым қара қызы, бір сәтте келін болды дара қызы, енемдеме екінші анам дейін Оңалбекте құдасы дана кісі. Отбасы байлық дейтін бақ болыпты, қоңыратқа келін болу жазылыпты, анамдай жүрегі кең, жанашырдың Оңалбекте атамен танысу бұйырыпты. Атамның атын айту сынбамаған. Қайын жұртқа жұрайта да қиын жаққан жас келін болғаннан соң түсініңіз қайырымды жүрегі кең әйбат атам. Отырардың тумасы қоғам дейтін, барша жұртқа жана шыр жан қам қор дейін, 101 қайраткерлер кітабының санатынан табылу көрсеткен еңбек нанын маңдай терін. Ақсыз жұмыс жасап алмай дейін. Ауылында жасаған барша сен, Алланың ақ мешітін бір қоғамда салдырған еш көмексіз күтпей күтім, шәкірттері көрінген бектерден. Алғыс пенен баталған сүйектелден, Оңалбек атамыздың көңілі кең, жақсыны жүрегіне шиіп терген. Халықтың маңдайдағы бір асылы, бағынған мың жарыстың құбашыңы, елімдеп емренген сізді ердің тарихта анық есте мәңгі қалатына. Тыңдағандарыңызға рахмет. Керемет, тамаша. Түрлі тақырыптарда қалам тербейсіз, е? Бұл енді сіздің атаңыздың еңбегіне арнаған екенсіз бұл шығармашылығыңыз. Басқа қандай тақырыптарда шығарған өлеңдеріңіз бар? Негізі өзімнің жолдасыма арнаған өлеңдерім. Шүкір жолдасым өте жақсы кісі, қамқор, бір жағынан сыйлайды. Келім болғаныма 2 жыл болды. Негізі көбінесе көп нәрсені түсінбей келеміз ғой, енді барлығымыз келім болғаннан кейін. Бірақ сол кісілердің қолдауының арқасында шүкір осы жақсы дәрежеге жеттім. Өз қызметімді жасап жатырым, декретте отырмын демей тоқтамай. Бір жағынан Қытаймен бизнеспен жұмыс жасаймын, карго қызметімен. Екінші жағынан оны үйретем, курстар, сонымен қатар осы шкатулкаларды осы кісіден үйреніп алдым. Бір жағынан табыс көзі, бір жағынан босқа жүрмейін деген ниетпен уақытымды тиімді пайдаланайын деген сияқты. Кейін енді білесіздер ғой, қазіргі кезде балалар тез дамып келе жатыр да. Олар өскеннен кейін бәрібір сіздерден сұрайды. Ата, мама, сіз қандай мен үшін не істе алдыңыз осы уақытқа дейін деген секілді. Сол кезде мен бала шағама атана ретінде осындай жұмыстар атқардым. Сендердің қолдарыңнан осы жұмыстар келеді, сендерде жасай аласындар, осы мемлекеттің дамуына үлес қосаласындар деген ниетпен көрсеткім келеді. Бәрекелді, керемет. Жасап жатқан барлық еңбектеріңіз жемісті болсын дейміз. Қолөнермен де айналысады екенсіз, тігін мен де өлең шығарып
тіпті осындай тақырықтық түрлі дүниелер жасайды екенсіз, иә? Керемет, нағыз қазақтың керемет келіндерінің бірі деп мен сізді айтқым келеді. Ендеше, бұйырса, шаңырағыңыздың тек шаттығын, қуанышын бірге тойлай беріңіздер отбасыңызбен. Рахмет сізге. Сізге рахмет. Алып қосарыңыз бар ма? Келініңіз жайлы кішкене бірек ауыз толықтырып өтсеңіз. Мен осы келініміз бізге келгелі өте жақсы. Білмеген әрине айтамыз, бірақ бұл да дұрысынан қабылдайды. Ешқандай жаман ойы жоқ, көңілі аппақ баладай, сондай жақсы. Сандуғаштың қасиеті қандай да сөз айтып қосаң да көңіне алып, ренжіп, немесе тұйықтанып жаңа сөйлемей қою деген жоқ. Және қолынан келмейтін ісі жоқ, пістіргенді де жасай береді. Өздеріңіз көріп тұрғанда ана құрақ құрайды. Сонымен қатарнан да екеуміз бірлесіп жасаймыз. Жаңа айтып өтті, той бастарлар, яғни тойға қазір трендтегі осындай той бастарларға тапсырыстар қабылдаймыз. Барлық жағынан жақсы, жаман деп айта алмаймын. Өте керемет. Бәрекелді, керемет. Сандуғаш, неше жасыңызда келін болып түстіңіз? Мен 21 жасында келін болып түстім. Келін болғаныма осы 2 жылдан асты. Бір қызым бар. Енді бұйырса екіншісін күтудеміз. Бәрекелді. Тамаша. Тілектеспіз сізге. Осындай өнеріңізбен халықтың ортасында еркелеп жүре беріңіз. Рахмет. Жалпы өнер адамдары қашанда халықтың ыстық ықыласын күтеді ғой. Халықтан жақсы жылы ой күтеді, жылы лебіз күтеді. Ендеше сіздің өлеңіңіз де біздің көрермендеріміздің барлығы да жақсы қабылдады деп ойлаймын. Өйткені атасына арнап келіндердің былай өлең шығару өте сирек кездеседі. Атаңыздың ерекшелігін, оның даналығын өлеңге қосқан екенсіз. Бұйырса ұрпағыңызбен сізде осылай мақтана беріңіз. Рахмет сізге. Ал ендеше біз кезекті Ботагөз келінімізге берейік. Ботагөз бүгін өзінің өнерін ортаға салып әнмен білдірмекші. Солай ғой, Ботагөз. Келе қойыңыз. Ортаға шақырамыз Ботагөздің әнін бірінші тыңдап алайық. Одан соң Ботагөз жайында тағы да ақпараттар білетін боламыз. Ботагөз, қандай әніңіз алып келдіңіз бүгін? Қазақтың келіндері. Қазақтың келіндері. Ай, олай болса, тыңдайық баршамыз бірге. Ортаға келе қойыңыз. Қазақтың келін.
Рахмет. Керемет неке қазақтың келіндері ай деп тамаша әнін шырқаған төлебилік келініміз Ботагөз болатын. Ботагөз бала күннен ән шырқайсыз ғой? Иә. Yeah. Негізі мектеп кезінде осындай қызсыны деген сайыстар болады, қыз аруы. Иә, сол кездерде монолог оқимын кішігірім, осындай мақалдап өлең оқитын да бар. Және ән айтатын да бар кішігірім. Керемет, бәрекелді. Сізді ініңіз қолдап келіп отыр екен ғой бүгін, иә? Әпкесі жайлы сұрайықшы ініңізден. Аты, есімің кім болады? Есімім Жұмабеков Бағдаулет. Бағдаулет, бәрекелді. Әпкең жайлы айтып берші бізге. Әпшем өте мейірімді жан, әнге жақын. Ән айтып, өз жеріңді кішкентай кездеріңде өсірген ғой, қарап. Өте бауырмашыл. Солай ма, әпкең? Өте мейірімді. Әпкеңнің үйіне жиі барып тұрасың ба? Иә. Апта сайын барып тұрам. Апта сайын барып тұрады. Қолғанат екенсің ғой онда. Балдарыма көмектеседі, кішігірім, кішкентайларым бірінен кейін бірі болғандықтан бұзықтығы бар. Кішкене сол тынымсыз шақырып алам, апта сайын келіп көмектесіп кетеді демалыс күндерінде. Бәрекелді. Керемет. Жалпы Дихан Көл Төлеби ауданы Ағайдар ауыл, иә? Жалпы Төлеби ауданының табиғаты өте тамаша ғой, өнерге жақын келеді, өйткені сол табиғаттың да үлкен әсері болады ғой, иә, ол жақтағы тұрғындарға. Тіпті қаншама суретшілер сол табиғатты суреттеп, қаншама таудың бөктері жайлы өлеңдер жазып, табиғат туралы туындыларды шабыт беріп, қаншама табиғаты бар, жап-жасыл таудың бөктері. Одан қаса таудан аққан бұлақтар бар бізде, неше түрлі бұлақтар, өзендер, жаңағы Бадам, Сайрам су өзендері деген біз жақта, сол Қасқа су, жаңағы Ағайдар, сол бәрі бір жерде Төле би ауданында. Және ол жақта көбінесе жаңағы төрт түлікті ұстайды, қымыз, қымыран, жаңағыдай одан қалса саумал, жаңағы қорт май, сол көбінесе сол біз жақтан шығады көбісі. Өйткені жаңағы тау жақ болғандықтан сол жақта малды көптеп ұстайды, малмен айналысады ол жақтағылар. Өзіңіз де сиыр сауып, қорт жасап, май пісіп жұмыстарын атқаратын шығарсыз? Сиыр сау аламын, бие сау аламын, қорт май жасай аламын, көбі пісіп бәрін жасай аламын. Бәрекелді. Бұның бәрі бір жағынан өнер дейміз, енді келінді қызмет дейміз, дегенмен ол да бір үлкен өнер. Өйткені қалалық келіндер бұлардың ешқайсын жасамауы мүмкін, ал ауылда тұратын біздің нағыз қазақи келіндеріміз осында еңбекқорлығымен, өзінің ерекшелігімен көзге түсіп жатады. Бәрекелді. Рахмет. Жайғасаңыз болады. Мінекей тамаша Ботагөздің әнін тыңдап көңіліміз бір көтеріліп қалды. Ал енді біздің сарапшы апаларымызға кезекті берейікші. Мына бірінші отырардан қоғам ауылынан келген сандуғаш келініміз өзінің өнерін үш кезеңге бөлді. Бірінші жа той бастар, бос уақытта мына келіндер аяғы ауыр кезде декретте құры бос отырмас үшін керемет өзі жаңағы ақшанында бір жағынан тауып отыру үшін жасайтынын айтып, әрі өзінің қайынбикесінен үйренген. Негізі өте жақсы сіңген келін екен келген жеріне. Риза болып отырмын. Мынау дәстүрді де әзір негізі әрбір қазақ шаңырағында дәстүрдің иісі аңқып тұру керек қой. Ана қол өнеріне қарасаңыз қандай керемет. Қазір енді кішкене аяғымның ауырлығына байланысты онша тігінге отырмаймын дейді. Алдында тікендерінің өзі көзің жауын алады. Одан кейінгі мына поэзияға жақын тұр. Мына отырарлықтарды өнер адамдарына, тұлғалы азаматтарға бай жер ғой. Соның иісі аңқып тұрына келінде. Поэзияны қандай оқыды? Өзінің жаңа Оңалбек Әуелбеков деген спортқа жақын кісіні теледидардан көретінбіз. Мына келіні сол кісіге өлең арнап, бір ауылының тұлғасы мақтанышпен айтып тұрғанының өзі қандай керемет. Керемет келін тақырыбына лайық. Жүзі нұрланып, ана өлеңді айтқан сайын бір жүрекке жеткізіп жатыр. Мен тағы да үш асық беремін бұл келінге. Ризамын. Мен келесі мына керемет шырайлы Төлеби ауданынан келген келініміздің
нағыз қазақтың келіні десек те болады, киген киімі өзінің мына сұңғақтығы. Қазіргі кезеңде мына мейірімділік деген азайып бара жатыр ғой. Әпшесінің өзі де, мына бауырының өзі де мейірімді дейді. Мейірімді деген сөзді естудің өзі қандай қуанып отырмын. Әзі қатыгездік заман болып бара жатыр ғой, байқайсыздар ма? Өз бауырын апта сайын кеп тұрам дейді. Бағды өлеткенде рахмет жаным. Әпшесіне көмектесіп, қолғанат болып, мынандай телеарнаға келудің өзі оңай емес. Сол мейірімділіктің белгісі сол. Рахмет жаным. Әуездетіп салған әні қандай керемет. Бұл келінге де үш асық. Керемет, мінекі үш асықтан қояйын. Сандуғаш өте байсалды, өте ақылды, сондай керемет. Өнер, қолынан өнер тамып тұр. Жаңа жаудыра жайтпақшы поэзияда тұнып тұры. Бұған үш асық берінге отыр. Сандуғаш. Сандуғашқа үш асық. Ботагөзге? Ботагөзге екі асық. Ботагөзге? Екі асық. Ал олай болса, ботагөзде бес асық, сандуғашта алты асық екен. Аха, түртіп қойсаңыздар болады. Мінекей біздің келіндеріміздің тағы да екінші кезеңде өнерлеріне куә болдық. Жалпы біздің келіндеріміз бір отырардың, бір төлебидің келіндері. Ал қай жақтың қызы боласыздар, соны білсек. Мен өзім Төрткіл елді мекенінің келінімін. Ордабасы ауданы. Төрткіл елді мекенінен туылғанмын. Ордабасы ауданы Төрткіл елді мекенінің қызымын. Сол жақта шүкір атанамның арқасында, мейірімнің арқасында дейінші, сол кісілердің көмегінің арқасында осындай жетістікке жеттім. Бірінші Алла Тағаланың, екіншіден атанамның осындай тәрбиесінің көрсеткен құрметінің, сыйластығының арқасында осы кісілердің берген тәлімінің арқасында осындай жетістікке жетіп отырмын деген ойым бар. Деген ойдасыз ғой, бәрі келді. Ал Ботагөз? Мен де сол Төле би ауданының Жамбыл ауылының қызымын негізінде. Сол жақта туылып өстім, бірақ кішкентай кезімнен нағашы әжемнің қолында өскемін, нағашы ата әжемнің қолында. Солардың тәрбиесін алып, солардың ақылын тыңдап, солай бой жеткен қызбын. Жалпы өзім Жамбыл ауылының қызымын, Майбұлақ деген ауылдың қызымын. Ол да сол таудың бөктеріндегі, нағыз таудың түбіндегі ауыл, мен дәл сол жердің қызы боламын. Бәрекелді. Керемет, мінекей ата әженің тәрбиесінде өскен келін екен қазіргі уақытта. Сіздің дәл қазір әкеңіз хабарласып, қолдау танытқысы келіп жатыр екен. Ендеше біз қосатын боламыз тікелей эфирге. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Амансыз ба? Өзіңіз қалайсыз? Шүкір Аллаға шүкір, аманатсыз. Мен мына Жұмабек Ботагөздің папасы боламын. Керемет. Қызым енді мінекей, Құда қаласа, әйтеуір сәттілік тілеймін қызыма. Құда қаласа, бірінші орын, екінші орын алып, сәттілікпен, жақсылықпен аман есен, өзінің үйіне отанына орала берсін. Толқып отырған сияқсыз ғой, қызыңызды көріп, уайымдап. Сағынып та алған сияқтысыз, солай ма? Сағынамыз ғой. Аба, таңертең кетіп бара қалса, папа кетіп бара қалсын деген еді. Сонда хабарласып қояйын деп. Аха, бәрекелді. Ендеше Ботагөз қызыңыз жайлы бізге ақпараттар бере кетсеңіз. Кішкентай кезінде Ботагөз қандай қыз болды? Ол өзіңіз білесіз, енді алғашқы қызды барлығы еркелетеді ғой, сол сияқты өзіміз еркелетіп өсіргенбіз ол қызды. Аха, сіздің тұңғышыңыз болды ғой, Ботагөз? Иә, ең тұңғышымыз. Тұңғыш баланы атасы мен әжесінікі деп көп еркелете бермейтін бұрындары. Сіздерде де солай болды ма? Бұл қыз өзінің әжесінің қолында өсті ғой, біз 6-шы класқа дейін біздің қолымызды құтты, 6-шы класқа кейін әжесі менен асырып деген ол. Ана біз жалғыз қарып кеттік, осы қызды бізге бер деген екен. Сол ботаны атасы мен атасы еркелетіп сөйтіп өсірген қыз ол. Ботагөздің тағы қандай жақсы қасиеттеріне тоқталып өтсеңіз? Жақсы қасиеті болғанда енді әйтеуір ата-енесі жаман қыз деген жоқ. Әйтеуір өзіміз қолымызға келгенше тәрбиемізді бердік.
Бәрекелді, ендеше тілегіңізді жолдап, батаңызды берсеңізде болады Ботагөзге. Бүкіл телернада, халықтың алдында. Өзіңе тек сәттілік тілейм. Бағаласа ішінеді ойымдамай, ішінеді ойланбай. Сахнаға шыққан кезде де өзіңді жақсылықта. Саған тек сәттілік тілейм, балам. Рахмет сізге. Көп рахмет, уақыт бөліп, хабарласып, тілеулестік білдіргеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Рахмет сізге. Барлық қатысушыларға да қаласа, барлығына сәттілік тілеймін. Жақсылап, өздерінің отандарына аман есен орала берсін. Рахмет, төле биліктерге жалынды сәлем жолдаймыз бізде Түркістан телеарнасының атынан. Көп рахмет сізге. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Аха, мінекей. Керемет өзінің қолдауын да танытып үлгеріп жатыр, иә? Ал олай болса, біз әрі қарай жалғастырсақ деп отырмыз. Біздің үшінші кезеңімізге де келіп жеттік, яғни дәстүрім, діңгегім деп аталады. Біз енді қазақтың ұлттық салт дәстүрін дәл қазір насихаттайтын боламыз. Біз келіндерімізге еркін тақырыпта қандай салт дәстүрді дәріптейді, ол енді өздерінің еншісінде. Үшінші кезең дәстүрім, діңгегім. Тікелей эфирде керемет келін жобасын одан ары жалғастырамыз. Біз үшінші кезеңге келіп жеттік. Дәстүрім, діңгегім, яғни біздің келіндеріміз қазақтың салт дәстүрін дәл қазір көрсететін болады. Ендеше бірінші нөмірлі келінімізге кезекті береміз. Сандуғаш Отырар ауданы Қоғам ауылының келіні. Апа маған қазір звондап жатыр еді. Ал жүре салайыншы, иә? Алло, қалайсың? Я, шүкір, жақсы. Ертең ба? А, жоқ, мен ертең бара алмаймын. Ертең бізде қайын жұртта көмек көрсету керек еді. Анау-мынау пісірсу керек енді. Білесің ғой, келін болғаннан кейін ана жаққа барып көмектесу керек. Енем айтқан ғой, ұят болады. Жоқ, мен де барғым кеп тұр, бірақ енді службу қайын жұрту деген түсінесің ғой енді. Ұят қой енді. Түсінесің ғой, жарайды. Кенге қалдыра алмайсыңдар ма? Түсінікті. Болып жарайды енді, өздерің барып қайта беріңдер. Ай, қарағым, службу қайын жұрту дегенді естіп қалдым, әзілің болса да. Сенің бұл қайын жұртың емес, өз жұртың. Олай айтуға болмайды. Неге, апа, барлық келіндер айтады ғой. Осы қайын жұртым, осы қайын жұртқа келдім, сіңісіп кетуім керек деп. Ай, қарақтармау, мұнаған ешкім айтып баған ба? Абысындарың қайда, неге бір болса да естіртіп айтып қоймаған? Әйел адамында өз жұрты болады, қайын жұрты болмайды. Сен бала кезінен атанаңда төркініңде төрге шығарып, қыз деген қонақ деп, сыйлап төрге шығарып отырғызатын. Білгенін үйретіп, барған жерде ұялмасын деді емес пе? Бар білген бойыңа жақсы қасиетін сіңдіріп, барған жерде ұялмай жүрсін деп, сені жақсылап тәрбиелеген. Міне сен осы жұртқа келдің, енді өз жұртың болып саналады. Әйел адамында үш жұрты болады. Нағашы жұрты, өз жұрты, нағашы жұрты, өз жұрты және төркін жұрты. Төркін жұрты деп отқаның төркінің. Төркініңе сен барғанда амандық саулығын біліп, солардың сый-сияпатын алып қайтасың. Барған келіндеріңе ақыл айтып, олай жасауға да болмайды. Бұны атаның бойыңа жақсылап сіңдірген де болар. Енді сен бұл өз жұртың. Қаттырақ айтсам, ренжіме, алайда егер адам о дүниеге аттанғанда да сен осы жұртта жерленесің. Сондықтан да ол өз жұртың деп саналады. Енді сенің қайын жұрт дегенді естімейтін болайын. Апа, түсінікті, мен бұл жағдайды білмейді екен, білесіз қой енді. Қазір кезде салт дәстүр деген ұмытылып бара жатыр, алайда есте болатын болады. Бәрекелді. Жақсы. Жақсы түйінді тақырыпты қозғап өттіңіздер. Аха, енді кезекті Ботагөзге берсек. Біз жалпы қазақтың салт дәстүрлері, қазақ халқы өз салт дәстүрге бай ғой, ұмытылып жатқаны қаншама оның. Біз соның ішінде жаңағы сүйінші мен көрімдік сұрау дәстүрлерін алып келген болатынбыз. Сүйінші ботапше. Әне боп қалды, тыныштық ба, бауырым? Сүйіншімді берсеңші, кейін айтамын. Ой, асықпай айта берші, жезден келген соң аласын сүйіншімді. Сүйіншімді беріңіз, кейін айтамын. Ой, мә, онда қоймадың ғой, ал айт. Не болды, тыныштық ба? Жарыстан бірінші орын алдым. Ой, жаным, жарайсың, құтты болсын, бауырым.
Маунда, көрімдің үнте қосал. Рахмет. Болды, бізде жалпы осы қысқа нұсқа. Сүйінші сұрап, сүйінші сұрағанға сүйіншіні беру ол міндет. Міндет, өйткені ол сүйінші сұрау қуанышты жағдайды жеткізу болып саналады ғой, сол кезде қолын бос қайтармай, ақша немесе бір сондай сый-сияпат беру керек. Артынан сіз көрімдікті де беріп жібердіңіз, иә? Көрімдік. Енді бірінші орын болған кейін енді медаль сондай. Медальына көрімдік бердіңіз ғой. Нәрсеге көрімдік берілген болатын, иә. Бәрекелді. Ал, жақсы. Олай болса, әжелеріміз не айтар екен? Біздің келіндер мүмкіндігінше көрсетіп жатыр, иә? Қысқа нұсқа болса да. Қазақтың дәстүрін. Дәстүрім деген деп аталады, керемет тақырып екен. Енді сандуғаш жаңағы қыздың барған жерінде, қайын жұртында айтпайды, өз жұртында айту керек дейді. Де жақсы тақырып қозғады. Бірақ дегенмен рөлге кіріп, әдемі қойылыммен көрсету керек еді дәстүрлерді. Тұшымсыздау болып қалды. Бір асық берем. Келесі Ботагөзге де. Ботагөзде бұл жерде әнісіде рөлге, екеуде рөлге кіру керек, жаңа екі жаққа да айтып атқан, бұдан кейін естеріңізде болсын, рөлге кіріп, кәдімгі шынайылық сияқты сезіндіріп, кәдімгі медаль алдың ба, медальді алып келіп, қуантуым керек, берген сүйіншіңді заттай беріп те көрсетуім керек еткім, Ботагөз. Сондай болды ма деп тұрмын енді, қысқа нұсқа болып қалды, бірақ тақырыптарын жақсы, бұдан кейін естеріңізде болсын. Әдем қоп көрсетіңіздер, сізге де бір асық. Яғни көрімдік пен сүйіншінің бұлайша ара жігін ажыратты ғой? Ажыратты. Мен де жәудір әжіге қосылам, екеуіне бір-бір асықтан берем. Бір-бір асықтан. Яғни үшінші кезең бойынша келіндеріміз екі-екі асыққа ие болды. Дұрыс қой, ә? Ал олай болса біз бағдарламамызды тағы да әнмен әрлей алсақ деп едім. Мен қазір жәудір апамызға қолқа салғым келіп отыр. Енді біздің ортамызға шығып, әдемілеп қазақтың ұлттық әндерінің бірін орындап берсеңіз деп едік. Сіздердің білеміз ұлттық өнерді, қазақтың ән өнерін, халық әндерін насихаттап жүрген осы Сауран өңіріндегі әжелердің бірегейісіздер деп. Біз білеміз, сіздерде үлкен топ бар, топпен де ән салып жүрсіздер. Кішкене ақпарат бере кетсеңіз, әжелер тобы жайында кішкене айтып өтсеңіз. Біз Түркістан облысы жаңадан құрылған 3 жыл болған тай-тай басып келе жатқан Сауран ауданының әжелері боламыз. Соның 12 округі бар, сол 12 округқа қарайтын Бабайқорған ауыл округінің әжелеріміз, сол ауылдың әжелерінің төрайымы боламын өзім. Біздің өзіміздің әжелер алқасының тобы Ақкербездер деп аталады. Құрылғанына 3-ші жыл болды. 3 жылдан бері осындай әжелердің тобын бастап, мына өзіміздің негізгі мақсаты ұлттық дәстүрімізді, ұлттық құндылықтарымызды мына өзіміздің ұрпақтарымызға дәріптеп келе жатқан жайымыз бар, ұрпақтар сабақтастығын алып келе жатқан жайымыз бар. Бәрекел, керемет. Қазір біздің көрермендеріміз үшін, Түркістан телеарнасының көрермендері үшін қандай ән орындап бересіз, апа? Қазір енді біз жаңағы салт дәстүрлерді етеден көнеден келе жатқан ұлттық қалған дері бар ғой, соларды көбінесе орындаймыз өзіміз әжелер болғандықтан. Сондықтан қазір Сәулемай әні, халық әні. Соны орындап берсем деп тұрмын. Халық әні Сәулемай. Ендеше Жәудір әженің орындауында бірге тыңдайық. Жақсы болсаң, сәулемісің, жаман болсаң, әуремісің.
Керемет келін. Тікелей эфирде керемет келін ұлттық жобасын одан ары жалғастырамыз. Енді кезекті көрімемізге береміз. Телефон тұтқасында біздің көрімеміз күтіп тұр екен. Қайырлы күн, саламатсыз ба, қымбатты көрермен. Қайырлы күн, саламатсыздар ма. Мен Жұмабек Ботагөз қызына дауыс беремін. Қайдан хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім болады, танысып алсақ? Мен есімім Рима болады. Мен Ленгірден хабарласып тұрмын. Ленгір қаласынан, иә? Ага, енеңіз ба? Ага, Ботагөздің енесіз боласыз ғой? Енесіз болам. Керемет. Бүгінгі жобаға сізді енді осында бірге келеді деп айтқан болатын, дегенмен сіз енді экранның ары жағында отырып, қолдау танытып жатыр екенсіз. Бұған дейінгі жобаларда да келініңіз екеуіңізді бірге сахнада көрген болатын біз. Қазіргі? Қазіргі таңда енді сол енді жұмыс бабымен барамай қалдым ғой енді. Болашақта екеуміз бірге боламыз. Тілектестік білдіресіз ғой ең бастысы, е? Қолдайсыз ғой келініңізді. Бізге ниетпен тілекпін, тілегім сол. Келініңіз жайлы айтып өтсеңіз, келініңіз қандай келін? Келінім жақсы, тәрбиелі, инабатты, білімді келінім. Көрегені бар. Өзгілікті. Келіні жақсының керегесі алтын дейді ғой. Керегесі алтын аналардың бірі екенсіз. Кейде бір қаталдық танытып, қоятын сәттер бола ма келініңізге? Енді өз қызымдай көргенен кейін шықырламайтын сәт болмайды ғой. Келініңіздің жақсы тұстарын тоқталып айтып өттіңіз, еншісін берген екенсіз. Жалпы қазақтың келіндері қандай болу керек сіздің түйінді пікіріңіз білгіміз келіп тұр? Келіндер тәрбиелі, инабатты болу керек, үлкендерді сыйлау керек, үлкіге ізетті кішіге үлгі көрсету керек. Бәрі келді. Олай болса, сәттілік тілеп қойыңыз келініңізге, батаңызды берсеңіз де болады. Бәрі келді. Тілеулестік білдіріп хабарласып отырған бізде біліп сезіп отырмыз. Сізге көп рахмет хабарласып, келініңізді қолдағаныңыз үшін сізде аналар көп болсын дейміз. Рахмет. Ал олай болса, біз келесі кезеңге өтсек деп отырмын. Яғни келесі кезең сыр сандық деп аталады. Біз келіндерімізге сыр сандықтан түрлі сауалдарды жасыратын боламыз. Әрине, қазақтың салт-дәстүріне, отбасы құндылықтарына, бала тәрбиесіне қатысты түрлі тақырыптарға байланысты сауалдарымыз бар. Дайындаған сол сауалдарға дұрыс жауап бере отырып, тағы да ұпай сандарын арттыра алады. Ендеше төртінші кезең дәстүрім, діңгегім. Төртінші кезең сыр сандық кезеңі бойынша мен ортаға келіндерімізді шақырғым келіп тұр. Екі келінімізді мен жаныма шақырғым келіп тұр. Ботагөз және Сандуғаш есімдері де өте ерекше, өте әдемі. Сандуғаштай, Ботагөздей аруларымыз бүгін біздің хабарымызға арнай келіп отыр екен. Мына сандықшаның ішінде бірнеше сауал бар.
Солардың ішінен бірін таңдай отырып, сіздерден біз дұрыс жауаптар күтеміз. Келе қойыңыз, Ботагөз. Ала берсеңіз болады. Сандуғаш, сізде біреуін ала қойыңыз, және де ортаға тұра қойыңыздар. Жауапты оқып өтіңіздер, және де бірден жауап берсеңіздер де болады, немесе топпен бірге ақылдасып, жауап берсеңіздер де болады, артай уақыт беріледі. Ботагөз, сіздің сауалыңыз? Қысқашар деген. Қысқашар дегеніміз не? Уақыт берейік ба? Ойлануға уақыт береміз топпен бірге. Құйрық бауыр қазақтың салты жайлы айтып берсеңіз. Құйрық бауыр енді қазіргі уақытта бұрынғы ата заманнан келе жатқан дәстүрлердің бірі болып есептелінеді. Сонымен қатар құйрық бауыр екі жақ бір-бірімен құдандалы болған кезде, құдалық жасаған кезде қыз жақтың әке-шешесі, ұл жақтың әке-шешесіне бауырдай жақын болай, құдалығымыз мың жылдық болсын деген ниетпен алдарына өздерінің сойған асын қойып, және де ең дәмділерін қойып, осы құйрық бауырын қояды. Соны құйрық бауыр дәстүрі деп атайды. Әсіресе құдалықта осылай құйрық бауыр жегізіп жатады. Құдалықта өзінің құдасына бауырдай жақын болайық, мың жылдық болсын, және де ажырамасын деген ниетпен береді. Жақсы, сіздің жауабыңызды қабылдайық. Біздің әжелерімізге кезекті берейік. Жалпы Сандуғаштың айтқан пікіріне қаншалықты қосыласыздар, дұрыс па, бұрыс па, қалай толықтырасыздар ма, сіздер өздеріңіз сүрелігін айтып өтсеңіздер, Жаудыр апа. Бұл жерде Сандуғаш дұрыс айтып тұр, ол құдалық деген үлкен дәстүріміз бар ғой, ендегі жаққа екі жасы табыстыру үшін ағайындармен танысып, құдалық жүріп жатады, сол кезде құйрық бауыр асатады, дұрыс айтады. Бауырдай арамыз жақын болсын, етене жақын болсын деп, құйрықтай көңіліміз ақ болсын деп, жұмсақ болсын деп, жауабы тұшында жақсы. Бәрекелді, рахмет. Ботагөз, Сандуғаш жайғасаңыз болады. Ал Ботагөз, сіз дайынсыз ғой? Қысқашар дегеніміз, бұл жалпы енді мен әдеби тілмен емес, өзімнің тілмен түсіндіріп өтейін. Қысқашар дегеніміз, бұл қыз өзінің атастырылған жігітін өзінің үйінде қарсы алу. Бұл басқа жерлерде бір ұрын тойы, немесе бір басқаша аталатын болса, ал негізінде бұл қысқашар деп аталатын болған. Бұл жаңағы өзінің атастырылған жігіт қыздың үйіне алғаш келген кезде аталатын болғанымыздай. Қыз қашар дегеніңіз, жалпы сіздің ұсқаныңыз осылай, иә? Ендеше қабылдайық, және де мендегі жауапты да оқып өтейін. Сіздің айтқан жауабыңызбен қаншалықты сәйкес келеді екен, тағы да оқып өтейін. Қыз қашар дегеніміз дәстүр. Былайша, қыз қашар дәстүрін өткізетін үйді болыс үй дейтін болған екен. Күйеудің келуін ұрын келу десе, қыздың атастырылған күйеуін көруі қыз қашар дейді. Бұл ұрын той өтетін күні болады. Яғни ұрын той жастар үшін көңілді, думанды тойлардың бірі, бұған жас жеңгелер мен жастар қатысатын болған екен. Қаншалықты дұрыс бұрыс болды, өздеріңіз байқаған боларсыз. Дұрыс, бұл жерде ұрын бару дегенде бар ғой қазақта, дәстүр жаңағы екі жас алдын ала кездесіп, онда әртүрлі жаңа атбайлар, әртүрлі жеңге қыздардың алатын сый-сияпаттары болады. Дұрыс, енді бұл жерде қыз қашар деген енді бала жақтан сондай дәстүр болып тұр ғой, дұрыс жауабы. Келеді, жақсы. Рахмет. Ал, олай болса жайғассаңыз болады. Асықтарымызды беріп қояйық. Қанша асықтан бересіздер екі келінге? Де жақсы, мына сырсандықтан алған сұрақтар, жақсы дәстүрлі сұрақтар қойылды. Екі келінде жақсы жауап берді. Сандуғашқа? Сандуғашқа екі асық. Екі асық. Кімге де? Ботагөзге де екі асық. Ботагөзге де екі асық. Жақсы. Райхан апамыз қанша асық қояр екен? Мен де қосыламыз Жаудыр жеге. Сізде екі асықтан бересіз қой, иә? Бәрекелді. Сонда екі жақта да төрт-төрт ұпайдан жинап отыр біздің келіндеріміз. Ендеше мен де мына жаққа қағазға түрткіп қойғым келіп отыр. Енді біздің келіндеріміздің салт-дәстүрге қаншалықты өздерінің дұрыс жауабын берді. Оны енді
бәріміз көріп бағамда біліп отырмыз. Ал енді біз енді келіндеріміздің ой ұшқырлығын білсек деп отырмыз. Қазір енді дәстүрге байланысты бір сауалдарға жауап берді. Ол ой ұшқырлығын білу үшін біз экранға бірнеше суреттерді ұсынатын боламыз. Сол суреттерден, яғни төрт суреттен бір ой айту керек. Сол суреттерді байланыстыра отырып, дәл осы жерде бір ой жеткізіп айтып беру керек. Яғни ол мәнді мағыналы, сондай ой болу керек. Сіздердің енді ойларыңыздың қаншалықты ұшқыр екендіктеріңізді осы фото суреттерге қарап, құраған сөйлемдеріңіз арқылы біз байқайтын боламыз. Дайынсыздар ғой, а? Ал ендеше, бірінші фотосурет сандуғаш сізге бағытталып тұр. Төрт түрлі суретті көріп тұрмыз. Ойлануға уақыт беріледі. Ағаш, тал, ұялы телефон, бүкіл табиғатты көздеп, бір ғана ұялы телефонға сыйдырып тұрған суретті көріп тұрмыз. Мына жерде жұмыртқалар және қызғалдақтар. Дәл осылардан қандай ой құруымызға болады бір-бірімен байланыстыра отырып. Енді біздің сандуғаштың тобы дайын болғанша, біз кезекті көрімімізге берсек, көрімімізбен тілдесіп алсақ осы ретте. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Қайдан хабарласып тұрсыз? Мен Түркістан облысы, Түркістан қаласынан хабарласып тұрмын. Мен дауыс берейін деп едім өзім сандуғаш деген келінге. Сандуғаш келінге дауыс бересіз ғой, а? Иә. Есіміңіз кім болады? Құдайбергенова Ұлбасар. Сандуғаш несімен сізге ұнап жатыр? Маған барлық өзінің ішкі алғыр екендігі мен өзінің шеш келіндік қабілеті жоғары болғандықтан сол әрекеттерін ұнады. Сол үшін дауысыңызды сандуғаш келінге бересіз ғой, иә? Сандуғаш келінге беремін, иә, иә. Рахмет. Тағы алып қосар қандай ойыңыз бар? Жоқ, алдағы сайыстарға сәттілік тілеймін. Тек қана ашық болсын деген ниетте дауыс берейін деп отырмын, өзім қолдауымды білдіріп. Бәрекелді. Көп рахмет. Әрине, дәл осы жерде тікелей эфирде сіздің қоңырауыңыз аса маңызды, қолдауыңыз маңызды. Және де бұл дауыс беру тағы да бір аптаға жалғасатын естеріңізге саламыз. Біз дәл қазір студиямызда бағалап өздерінің жинаған асықтары бойынша ұпай сандарын беретін боламыз. Ал одан кейін көрермендердің дауыстары берілетін болады. Яғни бір апта бойына Түркістан телеарнасының YouTube желісінде біз келіндерімізді сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Олардың өнерлерін бағалай отырып, жалпы келіндік қызметтеріне қарай отырып, сіздер дауыс беретін боласыздар. Яғни екі келініміз көрермен тарапынан қайсысы көбірек дауыс жинайды, сол келініміз келесі айлық қорытындыға тағы да жолдама алып, сайысқа тағы да қатысып, жүлделі орындарына ие болады. Ендеше бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа шығатын боламыз. Қайырлы күн, қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Амансыз ба? Сіз эфирдесіз. Саламатсыз ба? Қаласынан сәлем жолдап тұрмын. Бота Жұмабекова, Ботаның сіңілісі. Бота көзің сіңілісі боласыз ғой. Аха, сіз тыңдап тұрмыз. Иә, сіз тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Есіміңіз кім болады? Бізге көрермендер көптеп хабарласып жатыр, және де дауыстарыңыз қаттырақ шығарып, бізді теледидардан емес, телефон арқылы тыңдасаңыздар. Ал келесі көрермендеріміз тағы да хабарласып өздерінің ой-пікірлерін білдіре жатар. Біз енді кезекті сандуғашқа берсек деп отырмыз. Сандуғаш, дайынсыз ба? Иә. Сіз енді өлеңменен өріп айтсаңыз да болады, өйткені сіздің ақындық қабілетіңіз бар екен де байқап қалдық, енді өз еркіңізде. Қалай ыңғайлы солай жауап берсеңіз болады. Көріп тұрғандарыңыздай, мына жерде төрт суретте төрт түрлі, бірақ мағынасы
бір болып тұр. Яғни барлық тәлім тәрбиеге байланысты. Менің ойымша, өзім солай ойлап тұрмын. Өйткені, біріншісінде фотосурет көрін, телефонда, экранда арғы жағынан фотоға түсіріп тұр. Яғни сіздің өміріңізде сіздің көрген нәрсеңіз, мынау телевизордағыдай барлығы жарқын және де барлығы керемет бола бермейді. Өмірдің ақ пен қарасы бар. Яғни мына жерде жұмыртқада көрсетіп тұрғандай түрлі түсті. Бір жағына қоңыр, бір жағы ақ. Сіздің бала шағаңызға берген тәлім тәрбие де бірдей, бес саусақ бірдей емес дегендей, бірдей бола бермейді. Оның алу енді әрбір баланың алғырлығына байланысты деп ойлаймын. Үшіншіден, мына жерде тал көрсетіліп тұр. Яғни жас шыбық қайда есең, жас шыбықты қайда есең, сол жаққа қарай илет деген сөз. Төртінші суретте гүл, яғни қыз елдің көркі, гүл жердің көркі. Яғни бұл жерде менің ойымша осы төрт түрлі фотода да тәлім тәрбие білім жайлы айтылып тұр. Сіз солай жеткізесіз? Иә, мен солай жеткіземін. Жақсы, бәрекелді, қабылдаймыз. Аха, бағасын енді біздің сарапшыларымыз толықтыра жатар. Ал біз енді кезекті Ботагөзге берейік. Ботагөзге берілген тапсырма, берілген фотосуреттер қазір экранға шығатын болады. Мінекей, Ботагөз, қараңыз. Сізде де қызғалдақтарды көріп тұрмыз. Қасқыр, бүркіт және тал. Бәйтерегін жайған, жапырағын жайған осындай үлкен ағашты көріп тұрмыз. Ойлануға сізге де уақыт берейік. Тіпті бір-бірімен байланыстыра отырып, бір сөйлем ғып айтып шықсаңыз, тіптен жақсы. Жалпы қазақтың тектілігін, ерекше қасиетін байқауымызға болатын сияқтына суреттен. Мен өзім солай, сондай көз қараспен, сондай оймен қарап тұрмын. Қазақтың бойындағы бір жақсы қасиеттерді байқауымызға болатын сияқты. Ендеше бізге хабарласқан көрерменімізге кезек береміз. Аха, біздің Ботагөз келініміз ойын түйіндеп алсын. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мен Амангелді Санулашқа қолдау білдірейін деп едім. Қайдан хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім болады? Астана қаласы, Сағида. Астана қаласынан хабарласып тұрсыз, е? Бәрекелді. Аха. Сандуғаш жайлы не айтар едіңіз? Сандуғаш, тек қана алғай, ешқандай мойыма. Осы сайтта өзімді қолға алып, сеніп шығатына сеніңіз. Біз сенімен біргеміз. Бәрекелді. Сонау Астана қаласын хабарласып тұрған, сіздің енді Сандуғашқа деген жақындығыңыз бар сияқты. Иә. Шешем қатылыңыз. Сіңілісі боласы, бәрекелді. Әпкеңіздің тағы қандай қасиеттерін атап өтер едіңіз? Жақсы қасиеттерін. Мерімді, қамқор, көптеген қасиеттерін білем. Және де, енесінің адал келіні. Жиі сырласып тұрасыздар ма әпкеңіз екеуіңіз? Иә, әрине. Сізде Астана қаласының келінісіз ғой? Сандуғаш өте қысы, қолынан барлығы келет. Және де осындай телеарнаға шығып жатыр. Құттықтаймын сені. Бәрекелді. Рахмет, қолдау танытып, өзіңіздің жақсы пікіріңізді білдіргеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Сонау Астананың төрінен хабарласып, осындай әпкеңіздің өнерін бағалап, қолдау танытқаныңызға рахмет. Ал біздің Ботагөз дайын болды ма екен? Иә. Жалпы бұл жерде мен түсінгенім,
Қазақтың кең жерінде жыртқыш құс та бар, жыртқыш аң да бар, және керемет табиғат та бар. Жалпы қазақты енді бір мағынасын қарайтын болсақ, біздің қазақтарда қасқыр сияқты, жаңа айбатты, қыран бүркіттей қырағы ғой. Бұл жерде қазақ халқы өздігінен біреуге барып соқтықпайды. Және біреу келіп ол жаңа қазаққа тиісет болса, жаңағы аямайды деген мағынаны көріп тұрмын. Ал мына ағашта тамыр тереңге жайған бәйтерек сияқты мен көзіме. Яғни ол тамыры тереңге жаю үшін ол жерде, яғни бұл жерде тәрбие болу керек. Ол жерде отан отбасыдан басталады ғой, ұядан не көрсе ұшқанда соны іледі. Жалпы айтқанда отбасыда тәрбие мықты болу керек, соны бейнелеп тұрғандай болып тұр маған. Жалпы соны бейнелеп тұрғандай. Біздің қызғалдағымыз ол? Жай қалған жаңағы табиғат, жаңағы осы қазақтың қыздары, келіндері осындай қызғалдақтай құлпыры жүрсін деген өз сияқты. Байша айтқанда тілекпенен білдіргіңіз келіп тұр ғой, бұл сөздің түйдім. Жақсы, рахмет. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба, қайырлы күн. Қайырлы күн. Бізге Астана қаласынан хабарластым, Жұмабекова Ботагөз есімдесі. Бәрекелді. Ботагөзге сәттілік тілейсіз ғой. Иә, барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Жалпы Ботагөз қандай келін сіздің пікіріңізше? Ботагөз төрт баланың анасы, қазіргенде сүйікті жар. Ауылдың мүмкіндігі келіне деп айтуға келеді. Қолынан бәрі келеді. Үлгілі келін деп айта аламыз, иә? Иә, әрине. Бәрекелді. Рахмет, хабарласып, уақыт бөлгеніңіз үшін, қолдау танытқаныңыз үшін алғысымыз шексіз. Көп рахмет сізге. Сау болыңыз, иә? Мінекей, сізді қолдап, сонау Астанадан хабарласып жатқан көрермендеріміз бар екен. Сіңліңіз ғой, иә? Мінекей. Ал олай болса, біз кезекті сарапшыларға береміз. Біздің келіндеріміздің фотосуреттерге қарап айтқан ой пікірлері, ой ұшқырлықтары қандай деңгейде деп айтар едіңіздер? Жалпы енді келін деген ол ұрпақ тәрбиешісіз дейміз, ұрпағына жақсы тәлім тәрбие беру міндетті. Сол бағытта біз осы сайысты қосқан болатынбыз. Ал енді сіздердің пікірлеріңіз. Бұл жерде төрт сурет берілді келіндерге, әрқайсысына жеке-жеке жақсы әдемі оймен жеткізе білді өздерінің. Айналып келгенде отбасындағы тәрбиеге, қазақтың дәстүрлі тәрбиесіне бәрін қамтып ойларын жақсы жеткізе білді. Кімге? Бірінші сандуғашқа. Екі асық. Одан кейінгі сүретке де кім? Ботагөзге де екі асық. Райхан апамыздың пікірін білейік. Сандуғашқа үш асық. Ботагөзге де үш асық. Сандуғашқа да, Ботагөзге де үш асық. Ендеше бес асықтан болып тұр, иә? Енді бұл кезең бойынша келіндеріміз бес асықтан жинаған екен. Ал олай болса, біз жобамызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің енді алда соңғы кезеңіміз бар. Соңғы кезеңде біз келіндеріміздің ас әзірлеуге деген ептіліктерін байқайтын боламыз. Және де қазақтың ұлттық тағамдарын дәріптеп, дәл осы жерде насихаттап өтетін боламыз. Керемет келін.
тікелей эфирде керемет келін бағдарламасын жалғастырамыз. Біз төрт кезеңді артқа тастап, соңғы бесінші кезеңге келіп жеттік. Келіндеріміздің ас үйге деген шеберлігін байқайтын боламыз. Және де біздің қазақтың ұлттық тағамдарын дәл қазір соңғы кезеңде насихаттап өтетін боламыз. Біздің бүгін жобаға қатысып жатқан екі келініміз, яғни Сандуғаш пен Ботагөз, мүмкіндігінше өздерінің барлық дайындықтарын, өнерлерін, ерекшеліктерін байқатып жатыр. Ал біздің келіндерімізді қолдап қоңырау шалып жатқан барша көрермендерімізге алғысымызды білдіреміз. Жалпы керемет келін жобасы жылдың соңына дейін жалғасын табады. Әр дүйсенбі біз сіздермен тікелей эфирде керемет келіндермен бірге жүздесетін боламыз. Жобаға қатысуға ниеті бар біздің қазақтың келіндері болса, өз өтініштеріңізді қалдыруларыңызға болады. Алдағы айларға біз керемет келіндер жобасында келіндерімізді көргіміз келеді. Ендеше қай аймақтан болса да жас ерекшелігіне шектеу қойылмайды. Жобаға қатысыңыздар, өзіңізді жаңа қырыңыздан сынап көріңіз. Ұлттық құндылықтарымызды дәріптеуге сіз де атсалысыңыз, қымбатты келіндер. Ендеше біз сіздерден барынша қолдау күтеміз, және де сіздерді қолдаймыз. Біздің келіндеріміздің барлығы да керемет деп айталамыз, өйткені қазақтың ұлтын ұлықтап, дәстүрін дәріптеп, салтын сақтап жүрген, ұрпағын өрбітіп жүрген қазақтың келіндері әркез көпке өнеге бола берсін дейміз. Енді біз соңғы кезеңге келіп жеттік. Дәм-думан кезеңінде біз келіндеріміздің жасаған ерекше ұлттық тағамдарын тамашалайтын боламыз. Соңғы кезең дәм-думан. Ал ендеше, Сандуғаш келінен бастайық. Айтып көрсете берсем болады ма? Біз қазір қайнапкем екеуміз алып келген тағамдар, көріп отырғандарыңызды бірінші бауырсақтан бастап түсіндіреміз сіздерге. Бауырсақ осы қазақтың ең киелі тағамдарының бірі болып есептелінеді. Қай үйге барсаңыз да, қонақ шақырсақ та ең бірінші жасалатын тағамның бірі осы бауырсақ болып есептелінеді. Екіншіден біз осы екі құрт түрін алып келдік. Біреуі ешкінің сүтінен жасалған, және де сиырдың сүтінен жасалған құрт. Бұл жерде біз өзіміз үйде ешкі сауамыз, енемнің арқасында. Бұл да өзінің немересі пайда болғаннан кейін таза табиғи өнімді берген қалады. Яғни сиырдың сүтіне қарағанда ешкінің сүті кішкентай балаларға да денесіне асқазанына сіңімді болып келеді екен. Сол кісінің арқасында ешкінің сүтін алып, қазіргі уақытта осы құрт, мына жерде көріп тұрғандарыңыздай сүзбе жасадық. Қолдың сармайы бұл сиырдікінен емес, бұлардың барлығы ешкінің сүтінен жасалған. Және де қоса айранымызды алып келдік. Бұл да ешкінің сүтінен жасалған. Ешкінің сүті сиырдың сүтінен қарағанда өте пайдалы, және де түнде жатқан кезде де ішкенге де өте сіңімді болып есептелінеді екен. Сондықтан осыларды алып келдік. Және де тағам ретінде біз өзіміздің нарынымызды, білесіздер, ауызашар уақыты болсын, қандай уақыт болсын, негізінен біз өзіміздің беш бармағымызды жасаймыз. Одан кейін осындай нарын турап, жеңіл тағам түрінде, және де денеге сіңімді ретінде де осы қазысымен бірге нарынды жасаймыз. Сондықтан сіздерге ұсыну үшін осы нарынды алып келдім. Сонымен қатар жеңіл десерт түрінде, енді десерт деп айтады ғой қазіргі уақытта, тәтті шаймен ішкен үшін пирог алып келдік. Біз микс пирогтар жасаймыз, қайнап кемекеміз пісіреміз, осын тоже пирогтар пісіреміз, осы төрт түрлісін пісіріп алып келдім сіздерге. Кейінірек дәмін татып көрсеңіздер болады. Және де бұл да ауылдың қымыраны, өзіміздің үй жақта түйе бар, өзімізде түйе бар деп айтпай-ақ қояйын, үйде ешкі ғана бар. Бұл ауылдың түйесінен жасалған, ішіп көрсеңіздер болады, өте жақсы, денелеріңізге сіңімді, қаншама ауруға ем осы қымыран. Білесіздер, бауыр ауруы, қанды тазартады, барлық жағынан осы жақсы ретінде осы қымыранды алып келдім.
Бәрекелді. Осы қазақтың тағамының барлығы да әрбір адамға пайдалы, ешқандай зиянды, қоспасыз жасалған табиғи тағамдар. Ертеде ата-бабаларымыз осы табиғи таза тамақтарды тұтынып, ешқандай ауырмаған. Қазір барлық білесіздер, аурулардың бәрі жер бетіне шыққан кез ғой. Сондықтан да осындай табиғи таза тамақтарды тұтынсақ, біз деніміз сау болып, және дені сау ұрпақ қалыптастырамыз. Ауру астан дейді ғой, біздің қазақта. Қазір енді жаңағы химиялық қоспасы бар, жасанды тағамдар шынында да көбейіп кеткен. Есесіне біздің осындай ұлттық тағамдарды пайдаланатын болсақ, ол денсаулығымызға өзінің бір құнарын, құндылығын беретіні сөзсіз. Солай ғой, керемет. Ешкіні өзіңіз сауасыз ба? Ешкіні негізі көбінесе енем, және мен сауам. Қиын емес па? Жалпы қандай ерекшелігі бар? Қазіргі уақытта сиыр сауған оңай негізі. Мен өзім төркінімде, бізде сиыр көп та өзіміз, маған өзіме оңай да сиыр, шыны керек. Сонымен ажа қарап енді ешкі сатып алғаннан кейін, сөйтіп ешкі сауған сәл қиындау болып жүр. Бірақ үйреніп алған шығарсыз? Иә, бірақ сиыр оңай қанша дегенмен. Тез саулады. Өзім үйреніп кеткеннен кейін ба? Оны баптаудың да жөні бөлек шығар, иә? Ешкінің сүтін алу үшін енді оған да бап керек қой. Иә. Оны көбінесе жолдасым жасайды негізі. Ешкіге өзі сол кісі қарайды, өзінің жұмысын жасайды көбінесе. Жаңа туған сәбилерге де тіпті осы ешкі сүтін берген кейде естіп жатамыз. Иә. Тіпті мына қазының майында біз жаңа туған нәрестеге берсек, ол ешқандай зияны жоқ екен да. Қазір бар ғой, кішкентай балдар жүрек айнейді, көп көлікке мінсе жүрек айнейтін, сондай балдар тіпті тамақты дұрыс ішпейді қазіргі балдар. Ішінде құрты көп, осы сондай кезде ертеректе мысалы соска дейміз ғой, сосканың орнына балаларға осындай майды беріп қойғанда, сол ертеректе осы қандай тағамның қандай пайдалы екенін ата-бабамыз ертеректе білген ғой. Айтарымыз осы. Рахмет назарларыңызға. Енді ешкінің сүтінен жасалған құртты және де сиырдың өнімінен жасалған құртты көріп тұрмыз. Екеуінің дәмінде айырмашылық бола ма, жоқ әлде ұқсас па? Негізі қатты емес. Айырмашылығы қатты емес. Негізі болады айырмашылық. Біз өзіміз білмедік енді тура сиырдікіндей. Бірақ сүтінде айырмашылық бар. Сүті қоюлау болады. Сосын айранында одан сиырдың сүтіне қарағанда, сиырдың айранына қарағанда қоюлау болады ешкінікі. Сосын сіңімділігі бұл сиырдың сүтінен қарағанда сіңімділігі де асқазанға ауыр болмайды. Балаға өте пайдалы. Асқазаны қорталмай қалады деп қорықпауымыз керек. Қорықпай бере берсеңіздер болады. Ешкінің сүтін үйітіп айран жасаймыз деп қалдыңыздар. Бұл жерде жаңағы сиырдың айранын пайдаланатын шығарсыздар ұйытқы ретінде. Солай ма? Иә, басында соны пайдаландық, бірақ кейінірек енді неағаннан кейін уже ешкінің айранын пайдалана береміз. Жақсы. Көбіп семіз қолмен, иә? Иә. Ол да жаңағы ешкінің сүтінен жасалған айраннан май алу үшін көбіп сіп осылай жасап алады екенсіздер ғой. Керемет. Сүзбе барлығын осы ешкінің сүтінен жасаймыз. Иә. Жалпы қазақ ағарғанды өте жақсы қадірлеген ғой. Өйткені бір ағарған сүттің өзінен қаншама өнім шығарған, оның барлығы бізге өте пайдалы, ағзамызға да пайдалы. Былайша айтқан кезде табиғи керемет өнімдердің барлығын үйде отырып жасап шығара беретін болған. Тіпті өзіңіз айтып өткендей, мына қымыз, қымыран, шұбаттың өзін қазір таблетка түрінде, ұнтақ түрінде де шығып жатқанын біз білеміз. Дегенмен енді үйде, үй жағдайында осылай сиыр сауып, қымызымыз бар, қымыранымыз бар, дайын күйде өндіріп жатсақ, сіздердің ұрпақтарыңыз, балаларыңыздың да денсаулығына өте үлкен әсері болады. Өйткені керемет осындай өнімдерді, ұлттық өнімдерді ішеді ғой. Ең бастысы, әрбір қазақтың дастарханынан осындай ұлттық өнімдеріміз жоғалмасын дейміз. Иә, рахмет. Тағы бір қосып кетерім бар. Осы мамамыз арнайы ешкі алғанда немересі дүниеге келгесін. Біз үйде төрт қыз болғасын, бесінші ұл ғой, соған ұлдан өзі немере көргесін, өзінің немересіне дұрыс тамақ берейін деп ешкіні арнайы алдыртып, соған сауып, қазір беріп отыр. Бәрекелді. Керемет. Мінекей барлығы да мінекей балалардың қамы үшін, былайша айтқанда, иә. Жақсы, тамаша, дастархандарыңыздан береке кетпесін. Жаңа айтып қалдыңыз, үй жағдайында тәттілер пісіремін деп. Бұны да тапсырыспен қабылдай бересіздер ме? Тапсырыспен жаңағы табыс көзіне де айналдыруға болады ғой. Иә. Сұраныстар болып тұрады ма? Иә, бұның бәрін тапсырыспен жасаймыз қазіргі таңда. Сұраныс қарай тойларға да, Құран кезінде де барлығына тапсырыс береді. Сол кезде тапсырысқа жасап, осы қазір жасап жүрген жайымыз бар.
біздің үйде той қонақтан үзілмейді негіз іші. Сол кезде көмесе енемнің айтуы бойынша қолдан жасалған өнім ол өте жақсы да. Және де қанша адаммен алдына қойсаң да ұялмай қоясын өзің жасадым деп айтыпшы. Сондықтан да осы қайнапкемнің арқасында үйреніп алған осылардың барлығын сөйтіп өзіміз қонақ шақырсақ та өзіміз жасап қонақтың алдына қоямыз. Бәрекелді. Мінеке отбасындағы ынтымақтың бір көрінісі. Қонақ келсе құт келер дейді. Әр шаңыраққа келген қонақ өзінің ырыс несібесімен келеді екен. Лайым ырыс несібелеріңіз арта берсін дейміз. Керемет келін. Тікелей эфирде керемет келін жобасы. Біз соңғы кезеңге келдік. Кезекті Ботагөз келінге береміз. Дәм-думан кезеңі бойынша төлебелік Ботагөз келінің дастарханына тоқталып өтейік, яғни қазақтың ұлттық тағамдарын дәріптейік. Дәріптейік, иә. Негізі бүгін менде негізі бұл жерде жаңа қазақтың қара еті, қазысы болу керек еді. Біз енді таңертең азанда ерте шыққан кейін асығып бала шағамен үйде ұмытып кетіп, біз қалып кетіп те енді оны айтсам сенбессіздер, өтірік айтыптыр деп. Енді сол бұл жерде қымыз бар, менде қымыз және тәтті бәліштер бар. Қымыз бұл жаңағы жесе көлік, мінсе жесе сус тамақ, іште сусын, мінсе көлік болған жылқының сүтінен жасалатын сусын деп білемін. Қымыз жалпы 40 ауруға ем деп бұрыннан айтылады ғой. Бұл қымызды жаңа биенің сүтінен дайындайды. Биенің сүтін жалпы саумал қып ыстықта ішсе де ол жалпы ол да талай ауруға ем болғандықтан қымызды да дәл солай 40 ауруға емдеп, сусын ретінде ішетін болған бұрында атам қазақ. Дәл сол секілді. Қымыздың да түрлері өте көп, саумал, балқымыз, бестіғымыз, дөненқымыз, қысырқымыз деген сияқты қымыздың да түрлері өте көп, иә? Сондай. Енді бұл қымызды арнай дайындаймыз. Енді оны дайындау үшін білесер, кикот деген шөп өседі тауда. Соны жаңағы ыстап, жаңағы күбіге ыстап қойып, жаңағы қымыздың дәмі әдем болу үшін дәл сол кикоты деген шөпті ыстау арқылы жасалынады. Біз солай жасаймыз. Және күбіге пісіп, оны ұзақ солай дайындап, салқындатып ішеміз. Жалпы Төлеби ауданы осындай қымыздың аймағы деп айтсақ та болады, иә. Небір құнарлы шөптерді жеген, яғни жаңағы біздің биелердің сүтінің өзі өте құнарлы болады деп, арнайы сол жаққа саумал ішуге барып жататынын білеміз. Сол сияқты енді тәтті бәліштер бұл жаңағы шай ішпесе қазақ қазақ емес дейді ғой, шаймен бірге ішсін деп дайындалатын бәліштер ғой, тәтті бәліштер. Иә, үйде келіндер қарап отырмайды. Әрбір шайге жаңағы бестің шайы деп жатамыз, түскі шай дейміз, ата енелерге дәмді ас, тәтті тағам үнемі жасап тұратындықтарыңыз байқатып жатырсыздар. Тіпті жаңғақ қосылған түрлерінде жасаған екенсіз. Сіздерде де осындай тапсырыстар келіп тұрады ма? Жоғалды тек үйде, отбасында? Тапсырысқа негізі жасамаймын, өзімізге, отбасы, бала шағамызға, жаңағы жиын тойынға өзімізге жасаймыз. Көбінесе олай біреуге, олай көпшілікке жасаған емеспін әлі, енді қолға аламын бұйырса. Керемет. Бейінтте сауа бересіз? Иә, бейінтте өзім сауып, қымызда жасай берім. Өзіңіз бақыттайсыз, иә? Жаңа өзіңіз атап өткенде киік отымен ыстап, киік отымен ыстап, дәмін, иісін келтіреміз ғой қымыздың, иә? Бәрекелді. Керемет. Қазір енді біздің аналарымыз дәмін татып, өздері айта жатар. Бағасын бере жатар. Иә, ең бастысы дәм дастарқандарыңыздан береке кетпесін, шаңырақтарыңыздан құт ажырамасын дейміз. Рахмет. Иә, қазақтың келіндері ол нағыз береке ғой, иә? Отбасының жайын жасап, тамағын, асын, барлығын дастарханға жайып, берекесін арттырып отыратын біздің келіндерімізді мақтанышпен атап өтсек болады. Ал енді біздің әжелеріміздің пікіріне кезек берейік. Иә, мына соңғы кезең дәм-думан деп аталады. Мына жаңа айтып жатсыздар, ауылда тұратын келіндердің жұмысы өте көп. Оны білеміз, бізде ауылда өскен әжелеріміз, мына дәм-думанда бірінші отырардан келген сандуғаштың дәміне келсек, асатасынан деп бауырсақтан бастап барлық дәмі бар. Нарын ұлттық тағамы, оны да айтып жатыр керемет. Бешбармақ деп айтпа. Бұл кейінгі атауы негізі қазақ бешбармақ демейді, ет тағамы дейді.
соғысы бес бармақ деген сөзі біздің сөз қорымыздан тастай алмай жатырмыз. Бұдан кейін естеріңізде болсын, олай атамаңыздар. Мына ешкінің барлық ақ сүтінен жасалған керемет бәрін айтып шықтыңыз. Сиырдікі де бар. Мына түйенің, енді төрт түліктің бәрін қамтыған десем болады. Мына осы мына отыра жақтан өтіп бара жатсаң, өз түйе ауылы ғой өзі. Өте керемет шипалы. Мына қазіргі жасанды химикаты көп тағамдардан көрі, мына нағыз ішкен ауылыңыздың балдары да бақыт деген. Ешкінің сүтімен, түйенің шұбатымен, биенің қымызымен өсіп келе жатқан мықты-мықты тұлғалар, жаңа Әуелбек сияқты спортсмендердің көп болатынын да содан шығар деп ойлаймын мен. Табиғи нәрден. Сандуғашқа үш асық. Енді келесі Ботагөз келініміз айналайын жаңағы жағдайыма байланысты ет тағамын ұмытып кетіппін деп жатсын. Қай жерде болса да біздің халықтың ең бірінші жоғары орында қоятын, қонағына қоятын ет тағамды ол пісіретініне көзіміз жетіп тұр. Бар деп есептеп отырмыз, жағдайыңа қарай түсіністікпен қарап отырмыз. Мына қымызың да керемет, емді 40 ауруға ем екенін де өте жақсы айтып жатсын. Жас болсаң да мына пісіріп келген тағамдарың да жақсы, өте жақсы. Бұл Ботагөзге де үш асық қоямын. Райхан апамыз. Екі келін де өте керемет қорғап шықты. Қазақи дәстүрдің бәрін, тағамдарын бәрін жақсы айтып шықты. Дұрыс айтады, Сандуғаш ешкінің сүті ананың сүтімен бірдей деп айтады қазақта да. Мен де соған куәсі болғам. Екеуіне де үш асықтан қосам. Екі келінімізге де үш асықтан қоямыз. Яғни соңғы кезеңде біздің екі келініміз 6-6 ұпайды қанжығаларына байлап отыр. Ендеше қорытындыны шығара отырып, бүгін біз келіндерімізге арнайы номинацияларымыз ұсынсақ деп отырмыз. Сіздерді ортаға шақырамыз және келіндерді де ортаға шақырамыз. Келіңіздер. Енді соңғы кезең бойынша мен 6-6 ұпайды қосып, негізгі бағаларын қазір есептеп айтып өтсек деп едім. Біздің келіндеріміз қанша ұпай жинады екен? Келе қойыңыздар. Сандуғаш келінде 29 ұпай болған екен. Аха, ал енді Ботагөз келінің ұпайларын мен қазір өзіміз санап жатырмын. Ботагөзде 28 ұпай. Небәрі бір ұпайменен бүгінгі студияда өтіп жатқан керемет келін жобасында Сандуғаш үлгерлік танытып отыр екен. Ал ендеше біздің келіндерімізге алғысымызды білдіреміз. Осындай жобаға қатысып, өздеріңіздің бақтарыңызды сынап, бір елдің үмітін ақтау үшін осында келіп отырсыздар. Олды да бір үлкен жүректілік деп білеміз. Сіздерге көп рахмет. Ұрпақтарыңызбен мың жасаңыздар. Тәлім тәрбиелеріңізді беріп, қазақтың ұрпағын жақсы бағытта өсіре беріңіздер демекпіз. Ал енді номинацияларды беру үшін біздің апаларымызға бір қорытынды сөз тізгінін берсек. Мына керемет келін деген сайысты ұйымдастырған екесіздер, сіздердің телеарналарыңызға рахмет. Өте жақсы дәстүр, мына өсіп келе жатқан жас келін, жас аналарға ізденетін өте керемет сайыс болып жатыр. Бес кезеңнен тұрды, оңай емес. Мына қазақ халқы аяғы ауыр ананы құрметтеп еш уақытта алдынан кесіп өтпеген. Айналайын Сандуғаш, мына жағдайың, аяғың ауыр екен, қанда өтпеген аяғы ауыр келіншектің алдынан өткені, оның ішінде келешек ел тізгінін ұстайтын қан жатқан шығар, батыр жатқан шығар, елді қорғайтын данагөй әже жатқан шығар деген құрметпен. Рахмет, ұрпағың көбейе берсін. Екі келінге де айтарымыз, ұрпақтарыңмен өсіп мың жасаңдар айналайын, бақытты болыңдар. Мына өз мәресіне жетіп отыр. Әдемі номинация бойынша мына жерде сіздерге сертификат тапсырғалы отырмыз. Керемет келін телевизиялық ұлттық жобаның екінші маусымына қатысып,
үлгілі өнер көрсеткені үшін Ибалы келін номинациясымен Сандуғаш Амангелді марапатталады. Бәрекелді. Сандуғаш, құтты болсын. Және де екі келінімізге де арнайы қосымша сертификаттарымыз бар. Бәйдібек ауданының келі жерлеріне керемет келіндермен саяхатқа шығатын боласыздар бұйырса. Дәл осы мәтінмен өнерлі келін номинациясымен Ботагөз Жұмабекова марапатталады. Бәрекелді. Құтты болсын. Ендеше сіздерге тек қана сәттілік тілеймін. Бүгінгі жобада нағыз керемет келін деген атқа лайықтысыздар, жеңімпазсыздар. Ал енді бір апта бойына алда біздің көрермендеріміз қолдау танытатын болады. Дауыс беріңіздер. Түркістан телеарнасының YouTube желісінде біздің екі келінімізді сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Олардың өнеріне, үлгі өнегесіне қарап өз бағаларыңызды беріңіздер. Және де ең көп қаралым жинап, халықтың ыстық ықыласына көбірек бөленген келініміздің бірін біз ақтық мәреге айлық қорытындыға тағы да шақыратын боламыз. Яғни жеңімпазды келесі аптада білетін боласыздар. Ендеше іске сәт. Қазірден бастап дауыс беріңіздер. Әр шаңыраққа шаттық тілейміз. Керемет келіндеріміз көп болсын. Отбасымыздың ынтымағы жоғалмасын дейміз. Аман болыңыздар. Керемет келін.